Бүгін Өскеменде Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің көшпелі брифинг өтті. Брифингте өңірде тамыз 90 аралығында өтетін бірқатар ірі қалғаралық деңгейдегі шаралардың ұйымдастыру барысы айтылды. Мәселен, республикалық Шыңғыстау 2014 жәрменкесі 28 тамызда өтетін 5-ші халықаралық бал фестивалі осы бағытта мал және ара шаруашылығын облыста жоғары деңгейде дамуына қол жеткізуді көздейді. Сондай-ақ Шығыс Қазақстанда ұлттық құндылықтарды әспеттейтін халықаралық Ұлы Дала сазы, Алтын Алтай республикалық халықаралық бауырлас қалалар фестивалі және Құрманғазы атындағы республикалық орындаушылар байқауы өткізіледі. Жалпы облыста өтетін мәдени шаралардың негізі аймаққа шеттен туристерді көптеп тартуға ықпал зор, дейді брифингте сөз алғандар. Тіл мерекесінің алдында этномәдени бірлестіктер өздері бір апталықтарын өткізеді. Сол апталықтарында, мысалы, армяндар болса, солар өздері қалай тілді үйреніп жатқандарын, қалай дәстүрлерді біледі екен, өздері қалай кішкентай балалар, үлкендер қалай екен, патриоттық жағынан ән, күйін, биін деген сияқты, сонан кейін қазақ тілді қалай меңгеріп жатқандар туралы солар өздерін бір ашық сабақтарын өткізіп отырады.